Ауғанстанда үкімет жасағының сарбазы америкалық әскерлерге оқ жаудырды. Салдарынан 4 адам жараланып ауруханаға жеткізілді. Оқыс оқиға Мазари-Шариф қаласындағы әскери базада болған. Қаскөйдің тағдыры әзірге белгісіз. Бұл әрекетке не термелегені де беймәлім. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Биылғы сәуір айының аяғында дәл осы Мазари-Шариф қаласында жауынгерлерге тағы бір шабуыл жасалған еді. Ол кезде талиптер әскери лагерге басып кіріп, ауғандық 140 сарбазды қырып салған еді. Осы жан түршігерлік қантөгістен кейін елдің қорғаныс министрі отставкаға кетуге мәжбүр болды.